армысыз қадірлі көрермен, жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағым әнші, ақын, композитор Естай Әлікеев. Есаға, ассалому алейкум. Уағалейкум ассалам. Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір Аллаға, шүкір Аллаға, амандық. Бәрі жақсы. Тек қана сол бір-бірін, мынау карантинде бір-бірін көре алмаса, тұра алмайтын, бір-бірін көре алмайтын емес, бір-бірін көре алмаса, тұра алмайтын қазақтар үшін қиындау болып жатқаны болмаса, қалғаны бәрі жақсы, Құдайға шүкір. Елмен көріп отырмыз, көппен көрген ұлы той дейді. Дұрыс айтасыз. Денсаулығыңыз қалай? Әңгімені осыдан бастайықшы. Денсаулық шүкір Аллаға. Жақсы, ешқандай ауру сақау әзірге айналып өтіп жатыр бізден, бірақ естіп атырмыз, жанымызды түршіктіріп жатыр, жан жақтан сол қатты бір қаулаған кезі болды, сол кездерді жанымызды жыртып кеткені рас естіген елмен бірге бізде сол мұңайдық, елмен бірге қайғырдық. Енді сансыз ешкімге айтпаймыз ғой, бірақ атты өлдей ғана қазақтар үшін әр қазақ менің жалғызым деп жүргендіктен сол әр қазақтың денсаулығы қымбат мен үшін. Есаға, мынау бірінші толқында көп бауырларымыз бұл індетке сенбеді. Кейін мынау маусым айларына қарай арамыздағы бауырларымыз кетіп жатқаннан кейін барып көзі жетті. Сіз өзіңіз жалпы бұл індетке деген мынау көзқарасыңыз, ой топшылағаныңыз қалай өзі? Не ойлайсыз? Енді бұл тек қана бізге келген, біздің қазаққа келген емес, бұл әлемді сілкіндірген нәрсе ғой, әлемді дүрліктірген нәрсе. Соны а деп бастаған кезде, шын мәнінде біз беймарал жүрген жағы қазақ үшін бұл енді бір үлкен соққы болды. Енді бұл жалпы сақтықта қорлық жоқ нәрсе ғой. Енді әлем дүрлігіп жатқаннан кейін оған сенбеске лаж болған жоқ, өйткені кейінгі сол бірінші толқындағы көрген, біздің естіген жаңағы дүниелеріміз жанымызды бір жыртып кеткені рас. Содан кейін ондай нәрсеге қалай сенбесің, әр нәрсенің өзінің мамандары бар. Сол мамандар сол жан таласып күресіп жатқанын көріп отыр, жан айғайларын естіп жатырмыз. Сондықтан да өзімізде жаңағы сақтану үстіндеміз. Шығармашылық адам болғаннан кейін төрт қабырғаға қамалып қалу бір өнер адамы үшін қасірет қой. Карантин уақытын қалай өткізіп жатырсыз өзіңіз? Енді бізге шығармашылық адамға меніңше бұлар шауып екі ортада қала мен қала, дала мен даланы қосып жүрген адамдарға қарағанда бізге көбінесе отырып еңбек ететін адамдарға олдан жоғанша бұнша қиындық тудырған жоқ деп есептеймін. Өйткені мен өзім кітаппен дос болғаннан кейін көп уақытымды сонымен оқу үстінде, зерттеу үстінде, жазу үстінде болғаннан кейін мен көбінесе сол үйде болатын адаммын. Бірақ сыртқа барып жинап теріп келгеніңді мұхаң айтады ғой, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта дейді. Бәрібір үйде отыра бергенмен дүние туа бермейді. Оған бір қайшылық керек, оған бір әңгіме керек, оған бір достардың, табиғаттың, тағы да басқа нәрселердің бір себеп тері болады. Сондықтан да бар нәрсеге енді талғажау етіп отырмыз. Теледидардан көргенге, жаңағы кітаптан оқығанға деген сияқты соларды басын жинап соларды жазып отырмыз енді бұйыртқа. Мынау көп жаңағы өнерде жүрген аға інілеріңіз, қарындастарыңыз осы карантин басталғалы бері онлайн концерт дегенді өткізіп жатыр. Әлеуметтік желі арқылы. Өзіңіз бұл концертті бердіңіз бе? Сіздің жалпы әлеуметтік желіде жоқ екеніңізді білемін. Иә, мен көбінесе жаңағы маған ұсыныстар түсті, бірақ енді мен тура осы сәтті пайдаланып өзім болды деп қол көтерген адам емеспін. Өзіме осы уақытта, сол уақыттарда қатты жаңағы бір екпіні келген уақыттарда өзіме бір бағдарламалар қойдым. Мынаны істеуім керек, мынаны істеуім керек, мынаны істеуім керек деген. Қиын кезеңдердің өзінде де адам өзіне арман қоя білу керек. Сол кездерде ғана сол арманың сені сол
бір қиыншылықтардың бәрінен жетелеп өткізеді. Судан өтсең соғылмай деген сияқты, зақымдатпай деген сияқты биік шыңға шықсаң. Сол тәрізді мен де өзіме бір дүниелер қойдым, армандар қойдым. Солар мені жетелеп алып келе жатқан жайы бар. Сондықтан да бір қарап қалған нәрсе жоқ. Арманы болу керек, жоспары болу керек деп жатырсыз. Бүгінгі жоспарыңыздың бір ішіне біз кірдік. Енді мына сізді сағынып қалған Жетісу халқына бір әніңізден шашу шашыңыз, сұхбатымызды содан кейін ары қарай жалғастырайық. Жақсы, енді мына оған бір сай дүние деп ойлаймын. Бәрі өткінші деген бір дүниені орындап берейін, соңғы бір сиясы кеппеген дүниенің бірі. Әй, бәрекелді. Басыда біз бе, соңыда біз бе, өтінен күнім үмітті өзбе. Көктемді аңсап, көгерем деп ем, жолықтым байдем, сарғайған күзге. Сарғайған күзге. Бәрі өткінші, көктемді күзде, бәрі өткінші, өтеді лезде. Бәрі өткінші, бәрі өткінші, не лаш бар бізде. Бәрі өткінші, сен және менде, бәрі өткінші, сен мені сенбе. Бәрі өткінші, бәрі өткінші, не олай неге. Не болды бізге, не болды бізге, әлінсең өзге, сен менде езде. Жаз еді кеше, қыз келді міне, не болды бізге, не болды бізге. Бәрі өткінші, көктемде көздем, бәрі өткінші, өтеді лезде. Бәрі өткінші, бәрі өткінші, не лаш бар бізде. Бәрі өткінші, карантинде өткінші, өтеді де кетеді бір күні бізден. Солай ақ болсын. Есаға, үйдегі жеңгеміздің кішкентай балапандарыңыздың халі қалай? Оны да сұрақ қояйық. Қазір балалардың барлығы онлайн оқуда, сабағына көмектесіп жатырсыз ба? Мынау жаңа құрылғылардың тілін түсініп жатырсыз ба? Қалай болды өзі? Әрине, балалар қазірдің өзінде осы несінде, сабақтарында. Олармен бірге енді қайтадан сол сауатымызды асып жатқан жайымыз бар. Туған жерге қарай ат басын қашан бұрдыңыз? Қашан бармақ жоспарыңыз бар? Жалпы қонаққа, тойға барып жатырсыз ба? Барлығы сақтықпен. Мен енді жиі айтып жүрген бір әзілім бар көбіне. Шақырған жерлерге де басқаға да. Баяғыда бір ақсаған сол 5 жыл бойы соғысқа барып қайтыпты. Соғысқа. Сөйтсе бір көшеде өтіп бара жатқан бір кішкентайы тұрып сұрапты. Ата-ата, сіз 5 жыл бойы осы соғысқа барып, аман есен келдіңіз, мен пәленшенің немересімін, менің атам соғыста қайтыс болып кетті, деп. Сөйтсе анау анаған бағырайып қарап тұрып айтады, әй, сен пәленшенің немересісің бе? Әй, сенің атаң окоптан чушан етіп басын шығарып еді, өлді де қалды. Мен міне 5 жыл бойы аман есен келдім, окоптың түбінде тып-тырыс жаттым депті де. Міне бұлдың әзіл болса да бір ақиқаттылығы бар бұның. Сондықтан да бәр жерге шыға беру, шақырған жер шақыр деген немен бара беруге тағы да болмайды. Бұл нәрсе
тежеу керек, көппен көрген ұлы той дейді. Бұл көпке келіп жатқан бір дәулет болғаннан кейін жаңағы сақтықпен қараған дұрыс. Халықты да мен осыған шақырам. Жаңа айтып отырмыз ғой, әр қазақ мен жалғызым деп айтып отырмыз. Сондықтан да әр қайсысы қымбат, миллиондаған, миллиардтаған халық емес. Аттөбелінген қазақпыз. Сондықтан да бізге жалпы сақтықпен қараған дұрыс бұл нәрсеге. Мамандарды тыңдаған дұрыс. Дәл осы карантин уақытында сізге карантин нені түсіндірді, нені ұқтырды? Карантин көп нәрсені ұқтырып жатыр ғой. Жалпы көзқараспен қараса, қарайтын болатын болсам, езіме өзіме берген нәрселері де жеткілікті дей тұрғанмен, халықта ойланатындай бір жағдайға келді ау деп ойлаймын. Бізге өзі сондай кездерде ғана ұғынатынымыз рас нәрсе ғой. Үнемшілікті біз асыра сілтеп, сірәпшілдікке салынып кететінімізді, соның бәрін жаңаға ұғынған тәріздіміз. Көпке бір сабақ болған нәрсе болған тәрізді. Енді осыдан кейін бәрі беймырылды қой үстіне бостырайға жұмыртқалған заман алыс емес қой жалпы. Бірақ сол кезде қайтадан осы ұғынымызды ұмытып қалмай, осыны еске сақтап, осындай кездерде осындай болған еді. Біз қайда кетіп бар жатырмыз деп адамдар өз-өзінің тізгінін тартатын бір кез келді ау деп ойлаймын. Біз қай жағына қарасаң да сірәпшілдік бізге ештеңе бермейді. Ойланатын кез келді ау деп ойлаймын. Қазақ ойланып та жатқан шығар осы карантин кезінде өзі бір уақыт беріліп отыр ғой. Адамның ойлануына да талай нәрсесіне бір сабақ болды деп ойлаймын бізге. Енді қазір осы алтын уақытыңызды шығармашылыққа бөліп жатқан шығарсыз. Шығармашылығыңызда не жаңалық? Жаңа дүниелер жаздыңыз ба? Ән ба? Өлең ба? Жоқ бір кітап бастап жатырсыз ба? Сіздің жазатыныңызды білеміз ғой. Енді жай жатқан жоқпыз. Еңбек үстіндеміз қай кезде болатын болсын. Мен бір нәрсе жазылмай қалса, оқылмай қалса, сол уақыттарымның бір зая кетіп бара жатқан деп бір ішім ашиды. Сондықтан да күнде бірдеңе түртіп жазып жатпасақ та тұнара айту дүниелер келеді, біресе өлең келеді, біресе өлең әнімен келеді. Біздің жақын арада талай-талай дүниелер шықты. Ұлы найман жігіттері деген дүниеміз шықты. Одан бері келе біздің биыл мінекей 71-лер еруді алқымдайын деп тұр. Анау біз кезінде 30-дың баспалдағымен 40-тың табалдырығында тұрғандайық, 40-тың баспалдағымен 50-дің есігін қағып тұрғанымызды өзімізде байқамай қалыптық. Уақыт деген сынаптай сырғиды. Өте дөкен немере көрді қазіргі уақытта. Біреу атта тұрса, біреу тақта отыр деген сияқты. Әр қайсысы тағдыр домалатып қалай жерге, біреудікін өрге, біреудікін сайға деген сияқты. Талай достарымыздан да осы уақытқа дейін айырылдық. Солардың бәрін қоса отыра бір бейне баян түсіріп, өлең жазылып, бейне баян түсірілді. Жақын арада теледидардан да сол демекші болып құлшынып отырмыз Құдай қаласа. Сол теледидар арқылы ғана халықпен қауышып жатқан жайымыз бар жалпы. Енді мынау жаңа өзіңіз айтып отырсыз, біз 40-тың босағасынан аттап 50-дің есігін қағып тұрмыз деп. Анау әзіл бар ғой, өзіңіз жақсы білесіз. 50 деген бір қиын жас екен. Ғашық болайын десең кәрі сияқтысың, өліп болайын десең жас сияқтысың деп. 50 деген қалай екен аға өзі? Менің ғана Чөнішбай ағам айтады, Чөнішбай Сариев. Ол енді менің аға досым ғой. Сол 50-ге келдім дейді. 50-ге келген кезде бір ағама звондадым дейді. Аға, 50-ге келіп отырмын деп. Ана кісі бір 80-ді алқымдақ баған кісі екен. Сүйсі айтады дейді, ой, Чөнішбай, сол 50-ді 3 күнге бере тұршы деп айтады дейді.
Сонда елудің де керемет екенін ұғынамыз. Мен әне жерде айтам, сағынған 30-ын 40-ын сағынып жүрген адамдарымыз, біздің елуімізді де сағынып жүрген адамдары бар өмірде деймін де. Әр күніне, әр сәтіне беріп жатқан тек тәубешілікпен, шүкіршілікпен қараған дұрыс. Ешқандай бір өзгешілікті бір нәрсені көріп тұрған жоқпын. Өмір ағыны сол ағын. Енді осыдан былай жасармасымыз хақ. Сол бәріне кәрілікке дайындық жасау керек адам деген. Әдемі қартая білу керек жалпы. Бізде келіп ауылдан бозбала болып, соны додаға қосылдық, ішінде талай достарды көп бөрідей олып табысып жаттық, танысып жаттық, солардың талайымен дос та болдық. Міне әлі күнге дейін көршімізді бірге әкеле жатқан да жайымыз бар. Талаймен достастық деп атырмын ғой. Енді өмір деген солай екен. Мына мен 49 бен бір елудің айырмашылығын көріп тұрған жоқпын. Өйткені елудің есігі шиқылдап ашылып жатқанына өзімді сезіп тұрмын, бірақ шыққандай сондай бір, бірақ әр нәрсе жауапкершілік. Енді осы уақытқа дейін келдік. Жаңағы абай айтады ғой, әр күнде өзіңнен бір сауал ғой өзіңе, не бітірдім, не істедім деп, немесе жетісіне, немесе айына дейді, тіпті өміріңде бір рет дейді. Сол өмірінде бір рет өзіне сұрақ қойып үлгермей жүргендер осы елуіне келген кезде бір сұрақ қояды, жығып елуге келдім, не бітірдім, не көрдім, не алдым өмірден, не бердім деп. Мінекей сондай дүние, Айбек бауырым, елу деген. Аға, мен осы елуіңізді сұрап сізді шабыттандырып жіберген сияқтымын. Осы жерде тұрасыз, осы шабытпен бір поэзияға уақыт келіп тұрған сияқты. Сіздің иіріміңізді де білеміз, шеріңізді де оқыдық. Бір өлеңнен паш етсеңіз бізді тыңдап отырған, көріп отырған барша көрермендерімізге. Енді қазір бұны дәл қазір жақсы жіберейін. Өмір деген ақтарылған парақтар, әр сәтіңді санап соғар сағаттар. Туылғаннан кеудемде бір қонақ бар, кім біледі, енді қанша қонақтар. Жүрек соққан әр кеуде де қонақ бар, шаман келсе қонағыңды қорғап қал. Бос өткізбей әрбір сәтін өмірдің, бағалаңдар, бағалаңдар адамдар, бағалаңдар, бағалаңдар өмірді. Өміріңді еткін келсе көңілді, адамдарды алдыменен жақсы көр, жақсы көрсін десең егер өзіңді. Алдыменен түзе айтар сөзіңді, айналаға қара ашып көзіңді. Біреу неге біреу үшін қан жылап, біреу неге біреу үшін езілді. Берген Алла адамдарға сезімді, сезімменен адамдығы сезілді. Жалпы адам жалғыз болып туса да, болады екен жүрегінің егізі. Екі жүрек табады екен бір-бірін, ер әйелге сыйлап жатса қыр гүлін. Алла елі қалауымен Алланың жан жарына сыйлайды екен қызылын дейді. Өмір деген шынында да ақтарылған парақтар ғой. Мінекей бүгінгі күнімізде осы сәтімізді де қайтадан қайтару мүмкін нәрсе емес. Сол өздеріңе Алла разы болсын, еліп ескеріп хабарласып біздің шабытымызға түрткі болып жетісі арнасына өздеріңде мықты азаматтарға разымыз. Бәрекелді. Аға, шығармашылық адамның жанын нәзік, жүрегі жұмсақ келеді. Оған қоғамда айналасында болып жатқан әрбір нәрсе әсер етпей тұрмайды. Оның барлығын бойдағы барлық қан тамырынан, жүректен өткізіп қабылдайды. Сен саясатпен айналыспасаң да саясат сенімен айналысады деген бір тәмсіл бар ғой, білесіз. Саясатқа көзқарасыңыз қалай сіздің? Аяз би әліңді біл, құмырсқа ұлыңды біл дейді. Шын мәнінде бізсіз де тауықсыз да таң атады деген бір қазақтың бір сөзі бар ғой. Сол біз айналыспасақ та сонымен айналысқан дарды да көріп жатырмыз. Өнерді Алла әркімге берген жоқ. Өнерді берді, сені
көтеріп ала жүреді ғой, осы жүкті деп саған сеніп берді жаратқан. Ендеше сол өз жолыңды біліп, сол төңірегінде қалған уақытың болып жатса, сол төңірегінде тереңірек ұғынуға, тереңірек жаңа сүңгуге, түбіне бойлауға уақыт табу керек та, қалған нәрсемен әр нәрсені басын шалып жүрген адамдардың да жаңа көріп жатырмыз. Тіпті өнер үстінен құйылып берілген адамдардың өзі саясатқа кеткен адамдарды жалпы өздерінде ұғынып отырған шығарсыздар. Қай қай жағынан айтып отырса, талай адамды жоғалтып алдық біз, өнерден жоғалтып алдық деймін да. Ол саясатқа барып білмедім, ол осы жерден қандай марқа адам тапқанын білмеймін, бірақ енді өнерде соларды сахнаның саңлағы деп қарайтын азаматтарымызға еді, шіркін ай, көш басында жүретін азаматтар еді ғой дейтіндердің көбі саясатқа бет бұрғаннан кейін бұл жаңағы өнері қараң қалды. Ол шын мәнінде солай. Сондықтан да менің де мына домбырамды, мына берілген өнерімді тастап басқа жаққа ат басын бұрсам деген тіпті ойыма келмеген нәрсе. Кезінде талай бір мүйізі қарағайдай бір ағаларымыз жаңағы былай істесең дұрыс болады, былай істесең дұрыс болады деген нәрселер айтты, тіпті жетеледі де. Жоқ, ол әр нәрсенің өзіндік бір орны бар ау. Мені Роза Қуанышқызы менде әпкем ғой, сол да айтты, Естай, осы бір отыратын уақытың келді бір креслода деп. Мен енді күлдіріп айтқам, онсыз да креслода отырмын ғой, өлең жазып, басқа креслоның анау еттен еттің қандай жүйрігі бар демекші. Сондықтан да шын мәнінде бір ол кірісіп кететін болатын болсаң, ар жағы ойбой, оның да сай саласы, оның да ойлы қыры бәрінен өтуің керек. Ауыл деген алтын уақыт, ал алтын уақытыңды не болса сол нәрсеге айырбаста беруге болмайды. Саясатқа бармауыңыз бойдағы өнерді сол саф күйінде, таза күйінде сақтап қалу. Енді осы дүниені, енді осы дүниені қазақтың қара домалақтарының бойына сіңіріп, жадында жатталып қалатындай қылып бір шәкірт тәрбиелеу ісі, я болмаса сізден келіп ақыл кеңес алып жүргендер бар ма? Әрине, жаңағы жалпы өзіңе өзің уақыт таппай жатқан кезде бүгінгі таңда тура бір кереметтей қылып шәкірт тәрбиелеп жатырмын деп айта алмаймын. А бірақ жазған дүниелеріңді абай бірінші сөзінде қой бағайын ба дейді, мал бағайын ба дейді, жоқ, ұрығарының малын бағып бермесем дейді, жаңа сопылық дейді, бұндай елде қандай сопылық дейді, қалым бағайын ба дейді, білгеніңді кімге үйретерсің, білмегеніңді кімнен сұрарсың бұндай елде дейді. Сөйтіп сөйтіп айтып айтып келеді де, ең соңында одан да білген түйгенімді жаза берейін, келер ұрпақ өзіне керектісін алар, болмаса өз сөзім өзімдікі дейді. Мінекей сол түйін менде де тура сол ұстаным. Мен барымды жазып жатырмын. Мен енді мезгілінен, жаңағы абай айтпақшы, мезгілінен кеш сермеген адамның бірімін. Өнерге де бір сол 30-тың төңірегінде келіп, мінекей бір 20 жыл еңбек етіптік, соның бір жемістері де енді көріледі. Бұл өнер деген нәрсе бізге ең жай жүретін, мен айтам, ең бір асықпай жүретін сөз құдіреті, сөз. Өйткені біз 20 жасымызда, ой ана шешем 15 жасымда өстіп айтып еді, шіркін ай, әкем 20 жасымда бүйтіп айтып еді, қалай дұрыс айтқан деп, о 20 жасымызда сол бірдеңе қылып айтып отырамыз деймін де. Сондықтан да ең жай қимылдайтын нәрсе осы несі ғой, сөз құдіреті ғой. Сондықтан да барыңды осы кезде жазып қалмайтын болатын болсаң, азғантай ғұмыр, кім білсін, мәңгілік ештеңке жоқ екенін білеміз. Өмір болғаннан кейін жеңіліс болады, жеңіліс болады. Менің бір сөзімде бар, жеңіліссіз жеңіс жоқ, төбеден өтпей тегіс жоқ, дау жоқ жерде егес жоқ, ашу бар жерде кеңес жоқ дейді. Сол дау жоқ жердің бірі деп жүрген осы өнердің өзінің шет жағасында неше түрлі жағдайлар болып жатқан кезде сен маған әрмен қарай саясатқа сүңгі десең, онда
мені лақтырғаның анау бір айдынға шеті жоқ, шегі жоқ, қайығы жоқ бір мұхиттың ортасына тастағаның, ал енді малдап шық деп. Ендеше сол барымызбен базар қылып, бар дүниемізді сол халыққа, халықты қуантып, жаңағы соларды қатты кетіп барса мұңайтып, бұл сөз құдіреті деген нәрсе сол ғой. Бір тыңдай, екі тыңдай, түбі айту түсінетін кезең келеді. Әр жазылған біреуге қарап тұрсаң қызық нәрсе. Біреуге мынандай өлең ұнайды, біреуге мына терме ұнайды, біреуге тағы басқа дүние ұнайды. Әр қайсысына жаңағы жағы әртүрлі. Сондықтан да бар нәрсеңді жаза бер. Болашақта халық өз бағасын бере жатар деп ойлаймын. Жазудан басқа немен айналысып жатырсыз? Мәселен, карантин уақытында біреулер кәсіп ашып жатырмыз дейді. Біреулер мен тіпті рухани жаңғырдым, ойыма келмеген мынандай дүниелерді жасадым дейді. Сіз қалай жаңғырдыңыз? Бұл жерде енді бір ауыз толтырып айтатындай бір жаңғырған ештеңеміз жоқ. Балаларымыздың, немерелеріміздің аттарын жаттап алдық, жақсы болды. Гастрольде жүресің де бұл енді қалжың айтылған нәрсе ғой, дей тұрғанмен деймін де, бір ауыз толтырып айтып, бұндай бір кәсіп қылып жатырмын дейтіндей ештеңке жоқ. Сол халықпен бірге, солармен бірге біз де тосудамыз, мынаның бір соңы қашан болады екен, солармен бірге тілеудеміз, тахаджудта, таң намаздарымызда тілеудеміз. Сол бізге әлемнен бұл нәрсе кетуін тілейміз, қалаймыз көппен бірге. Рахмет. Басқа нәрсе әлі кәсіп болып, тағы басқа нәрсе, олардың бәрі шынымен де адамға берілетін нәрсені өзін өзі таппаған адам, жаңағы өзін өзі жоғалтқан адам. Ендеше өзін өзі тапқан адам берілген нәрсені, өзінің бойындағы берілген қасиетті, ең бірінші оны басқаларда көріп, кішкентай кезінен бастап біреулерді сал жібереді арнасына. Ал біреулер соны бәленбай жасқа келгеннен кейін, сен өзің білесің ғой, пенсияға шығып алып өлең жазып жүрген талай ақсақалдарды көрдім мен. Олардың сол кішкентай кезінде, жас кезінде сол өзінің арнасын таппағаны, басқа бағытпен кетіп қалғаны, соны кейін ең соңында келіп, менің осындай арманым бар еді, соны дамытсам дейді. Ол нәрселердің бәрі кештеу. Әр нәрсе өзінің бір берілген нәрсені ертерек танытып қалып, ертерек сол нәрсемен айналысып, содан жаңағы нәтиже шығару. Ендеше сол карантинде тек отырып емес, жаңа шұғылданып, домбыраны да, гитараны да одан шеберлеу, меңгеруге сондай дүниелермен айналысып жатқан жайымыз бар. Ағайынның Ақдасар ханында ақтабақтан бірге отырып, ас жеуге Алла жазсын. Сол күндерге жетейік, бір-бірімізбен қол алысып, құшақтасып, амандасатын күнге жетейік. Бүгін сұхбатымызға келісіп, емен жарқын ішіңіздегі бәріңізді ақтарып, әніңізді салып, өлеңіңізді оқып жатырсыз. Ол үшін тек қана алғысымызды айтамыз. Сізбен бізді тамашалап отырған көрермендеріміз үшін бір ауыз жылы лебізіңіз, айтарыңыз болса мархабат. Еліміз, жұртымыз, ең бірінші елінде жалпы адамдардың да сұрайтын мал басы дейді ғой. Малды кәдімгідей қазақтың бақыты қара қойдың тұяғында деп айтады. Сол тұяқтан бастап өздеріне де Алла тағала қуат берсін. Елімізге, жұртымызға тыныштық берсін. Алла тағала әлемге тыныштық берсін. Сондықтан да аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болып, осындай телефон арқылы, скайп арқылы емес, бір-біріміздің алдымызда отырып, бір-біріміздің төрімізде отырып, жаңағы тамаша-тамаша сұхбат құруға Алла жазсын. Жетісу арнасына, оның үшін Айбек бауырым, көзіңе Алла разы болсын, биіктен көріне беріңдер, жарқырай беріңдер, жандана беріңдер. Үлкен рахмет аға, аман есен жолығайық. Сау болыңыз. Міне, қадірлі көрермен, бізбен бірге онлайн сұхбатта қонақта болған әнші, ақын, композитор
Естай Әлікеев. Ал мен сіздермен келесі хабарға дейін. Қоштасамын, жақыныңызға жанашыр болыңыз. Келесі кездескенше.